Қайырлы кеш, қадірлі ағайын, Жетісу арнасының эфирінде бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметке сүйенсек, елімізде 5160 адам коронавирус індетін жұқтырған, оның 2020-сы жазылып шықса, өкінішке қарай 32-сі көз жұмды. Бүгін елімізде 2 айға созылған төтенше жағдай режимі аяқталды. Мұны президент мемлекеттік комиссияның қорытынды отырысында айтты, бірақ індет толығымен жойылып кеткен жоқ. Сондықтан карантин талаптары сақталатынын тағы да ескертті. Әр облыстағы ахуалға байланысты шектеулер біртіндеп алына басталмақ, ал Жетісу өңірінде бұл қалай жүзеге асады? Дәл қазір студия қонағы облыс әкімі баспасөз хатшысы Ғалмұрат Жүкелмырза. Қош келдіңіз. Кешір. Қадірлі ағайын, біз тікелей эфирде сіздерге қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір студия қонағына көкейге сауалдарыңыз болса, міндетті түрде байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Экранның төменгі жағында көрсетілген 400109-ға хабарласыңыздар. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жазыңыздар, қоңырау күтеміз. Ғалмұрат мырза, сонымен бүгін елеңдеп күткен жаңалық. Төтенше жағдай режимі аяқталды, 2 айға созылған. Алайда, бұл енді төтенше жағдай аяқталғанмен біз арқаны кенге салу деген сөз емес қой. Мәселен, Маңғыстау облысы бүгіннен бастап 25 мамырға дейін карантиндік жаңағы режимді созған екен. Өзге өңірлерде әр облыс өзінше белгілеп жатыр. Жаңағы бұл вирустың жаңағы таралуына қарай, тұрақтануына қарай. Біздің облысымызда қалай болмақ? Біздің облысымызда карантиндік режим осы айдың соңына дейін сақталатын болады. Яғни 1 маусымда, 31 мамырда біз жағдайға қарай қосымша шешім қабылдайтын боламыз. Бұның барлығы жаңағы неге байланысты осы? Тікелей індеттің таралуына байланысты, оның деңгейі қай деңгейде болады. Қазір мысалы біз республикада ең төмен көрсеткіштің бірінде тұрмыз. Бізде бар жоғы 3% болып тұр. Бұл 18%-дан түскеніміз ғой? 18%-дан түскеніміз. Бұл 18%-дан түсу үшін біз өте ауқымды жұмыс жасадық. Бұл мына карантиндік режимнің арқасы, төтенше жағдайдың арқасында біз нақты шұғыл шаралар қолдандық. Яғни біздің басқа кезде мысалы қол қусырып отырмай, нақты шешім қабылдауға осы режим бізге көмектесті. Соның арқасында біз қазір індетті ауыздықтап тұрмыз деп айта аламын, бірақ дегенмен арқаны кеңге салып жататын кезі емес, әлде де қауіп бар, сондықтан қосымша қауіпсіздік шаралары қабылданды. Сонымен бірге кішкене жаңағы қауіпсіздік кішкене не берілді, мұрша берілді. Мысалы кейбір нелер ашылды, мекемелер ашылып жатыр. Жеңілдіктер болып жатыр. Бірақ дегенмен қауіп әлі сейілген жоқ. Оны бүгін президент те айтып отты. Мәселен, дәл бүгінгі әлеуметтік желіде, Facebook парақшаларда таралған жаңағы видеоларға қарасақ, Алматы қаласының маңында осы біздің облысымыздан барған жаңағы қалаға кіреміз, төтенше жағдай алынады деген қауесеттер, ақпараттарды алдын ала естіп алған халық блок бекеттердің алдында үлкен ұзын сонар жаңағы кезектің, жаңағы кептелістердің болғанын байқадық. Демек, бұл төтенше жағдай тоқтағанымен карантиндік режим, карантиндік талаптарға сай біздің блок бекеттер әлі ашылмайды ғой? Біздің блок бекеттер алынбайды, осы айдың соңы дейін тұратын болады. Тіпті кейбір ұсыныс жасаған адамдар болды, ондай болса ауданның арасындағы блок бекеттерді алып сияқ деп. Ауданның арасындағы да блок бекеттер алынбайды. Өйткені бұл біріншіден халықтың ары-бері емін-еркін жүруіне жол бермейтін бірден бір фактор. Себепсіз. Егер нақты себептер болса, ол бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес болатын болса, ешқандай кедергі жоқ, жүре береді. Бірақ қонаққа барып, өтпей қалған құдалыққа барып деген сияқты сондай әрекеттердің барлығын біз әзірге тиіп отырмыз. Төтенше жағдай уақытында біздің блок бекеттер қалай жұмыс істеді? Қазір де тура солай. Қазір де тура солай болады, бірақ сәл кішкене бәсеңсейді. Өйткені ол жердегі қазір біз төтенше жағдайдың арқасында қосымша күш жұмылдырдық сол жерлерге. Ақырындап азайтамыз адам санын, бірақ тәртіп бәрібір сол баяғы. Бәсеңсейді дегендегі сол жердегі қызметкерлердің санын азайтасыз. Саны ғана азаяды. Ал талаптары, тәртібі барлығы бір болады. Жақсы. Бүгін жаңа облыстың бас санитары Қайрат Қажманұлының үшінші кезеңге өткенімізді және 10-шы қаулысын жариялағанын білеміз. Ол қаулыда бізде қандай жеңілдіктер бар? Ел ең көп сұраған мәселе бұл халыққа қызмет көрсету орталықтары. Оның жұмысы ашылды, бірақ баяғыдай емес. Алдын ала жазылу керек. Ол колл-центрге звондап, олардың 14-14. Содан кейін ғане алдын ала жазылып, ғане бара аласыз. Оның өзінде, мысалы, ескеру керек, осы
індет пайда болып, елімізде төтенше жағдай жарияланған кезде көптеген қызметтер электрондық нұсқада өтетін болады. Бірақ кейбір мәселелер бар, консультация алу керек, я басқа да бір жұмыстар электронды форматқа өтпеген қызметтер түрін алуға келуге болады. Алдын ала жазылу арқылы. Жалпы 34 пункт тұр ол жерде істейтін мекемелердің. Оның ішінде енді қоғамдық көлік жұмысы қазір жанданады. Оны айта кету керек, ол жер қоғамдық көлік жұмысында тек қана мына автобустың техникалық құжатында қанша отыратын орындық бар, соған сәйкес адам кіреді. Тұрып ешкім жүруге рұқсат берілмейді. Яғни автобус 17 адам ба, 17 адамды ғана алуға рұқсат. Мысалы үшін, автобустарда бит бөлінеді, мысалы, посадочный место дейді, стоящий место дейді. Тек қана посадочный место дейді. 15 дедім, 17 дедім, сонша адамын артық кіруге болмайды. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Бізге бір сұрақ қойын деп едім, мен Алматы қаласынанмын. Талдырғанға кіре аламыз ба? Мен ауруханаға бару керек еді осы пятница күні. Соны сұрайын деп едім сіздерден. Рахмет сауалыңызға. Өте орынды, жақсы сұрақ, елдер көп қоятын сұрақ. Ауруханаға сіз бараласыз, екі мәселеде. Біріншіден, сізде олардың шақыртуы болатын болса, немесе өзіңізде направлениеңіз болатын болса, сол бойынша сіз ешбір кедергісіз бекеттерден өтіп, ауруханаға кеп қарала аласыз. Және егер сіздің індетіңіз, мысалы, індетіңізге байланысты, мүмкін сізге қосымша адам керек болатын шығар. Егер көмекші керек болатын болса, ол кісі де сізді бірге ертіп жүре алады. Жанында көмекші арнайы рұқсат қағазы керек пе? Жаңағы қолдағы бір құжат, соның барлығы. Дәрігердің жолдамасы арқылы. Жолдамасы арқылы ешбір кедергісіз өтеді. Жақсы, жаңа қоғамдық көлік жөнінде бізді тамашалап отырған көрермендерімізге айта кетейікші, бұл қоғамдық көліктер қашаннан бастап жұмысқа кіріседі және жүру уақыты қалай болмақ? Жүру уақыты қазір енді жалпы ертең бірінші күн болғандықтан біз көреміз халықтың сұраған санды. Өйткені қазір қалада көп нысандар әлде жабық тұр. Қажеттілік бар ма, жоқ па, оған көреміз. Содан кейін ақырындап санын көбейте бастайтын боламыз. Бірақ негізі бұрынғы деңгейі бойынша жұмыс істейді деп мен айта алмаймын. График кішкене бәсеңсеген. Ол мына қаладағы мекемелердің жұмыс істеу графигіне байланысты. Естеріңізге сала кетейік, біздегі ең кеш бітетін жұмыс ол сағат 8-ге аяқталады, 20:00 кешкі. Содан кейін қоғамдық көлік жұмысы тоқтады. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен Талдықорған қаласының тұрғыны едім. Мына көпке осындай сұрақтар көмейінде тұр да, ана фастфуд мекемелері қашан қатын істейді екен, сағат қаншаға істейді болады екен, қазір басқасымен жүрді, соны білейік керек. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Мен естіген жоқпын. Шатыспасақ, фастфуд мекемелері деді ғой деймін. Бізде қоғамдық тамақтану орындары әлі ашылған жоқ. Олар тек қана мына үйге дейін жеткізу бойынша ғана жұмыс істейді. Яғни оларға барып, отырып, демалып бұрынғыдай үйтіп, ондайға мүмкіндік берілмейді. Тек қана заказ арқылы тапсырыс бересіз, қай жақ мекенжайды айтасыз, сол жаққа ғана беріп болды. Әлеуметтік желіде WhatsApp арқылы хат жолдаған көрерменіз бар екен, сәлеметсіздер ме? Қаладағы автоцон қашан ашылады дейді? Енді бүгінгі бас санитарлық дәрігеріміздің облыстық қаулысына сәйкес, ол ертең уже күшіне еніп жатыр, сондықтан ертең уже олар жұмыс істей бастайды. Жаңағы бір сөзіңізде мынау халыққа қызмет көрсету орталықтарына арнайы жазылым арқылы қабылдайды дедіңіз. Өтінішті қалай беру керек? Мәселен, менің жаңаға жеке басында растандыратын куәлігімнің уақыты өтіп кеткен, мен соны жасау үшін халыққа қызмет көрсету орталығына барам. Ол онлайн түрде жасалынбайды. Жасалынбайды. Енді мен өтінішті қалай өткізуім керек? Халыққа қызмет көрсету орталықтарының колл-центрлері елге берілген 14-14 сол нөмір бойынша хабарласып, алдын ала жазылып, содан кейін уақытыңыз айтты, сол уақытта барасыз. Жақсы. Көрермендерім үшін өте түсінікті шығар. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Біз сізді тыңдап тұрмыз көрермен. Сәлеметсіз бе, естіп тұрмын. Сәлеметсіз бе? Сауалыңызды қоя беріңіз. Мен хотела узнать, мен жолдасым Астанаға бару керек еді.
иә, больницаға жіберу келген, жіберілген. Сол жол ашық екен. Аға, құрмет, көрермен. Аға. Көрермен байланыста болыңыз, айтарыңыздар ма? Сіз қандай жолмен баратынына байланысты. Егер жаңағы жолмен жүремін дейтін болса, егер автобандар арқылы, оның өзінде жаңағы тура осы алдында қойылған сұрақ бойынша, дәрігердің шақыруы бойынша жүре беруге болады. Екінші мәселе, бүгіннен бастап Алматы, ой, кешім сұраймын, Талдықорған Нұрсұлтан бағытында әуе ұшақтар ұша бастады. Енді біз ешқандай проблемасыз ұшып бара аласыз ол жаққа. Өзіңізге байланысты қандай таңдау жасайсыз? Бірінші вариантта билет алу керек, екінші вариантта жаңа дәрігердің шақыртуы керек сізге. Демек, Нұрсұлтанға дейін Талдықорған қаласынан жеке көлігімен қолындағы құжат арқылы жетуіне болады ғой, мүмкіндік бар ғой ондай? Мысалы, қалтасы көтере бермейді ғой жаңа ұшақтың ақшасын. Мысалы, бір адамға қанша, оның қасында адам болу керек деген сияқты. Сондықтан ол біз мүмкіндігінше адамдардың осы мәселеге қарамастан, осы міндетке қарамастан адамдар қолайлы жағдай жасадық. Өйткені енді карантин деп, төтенше жағдай деп күттірмейтін аурулар бар ғой. Сондықтан олардың дер кезінде медициналық көмек алу керек. Сондықтан осындай әрекет, осындай механизмдер қолданыста бар және оны көп адамдар пайдаланып тұр. Иә, бүгін Нұрсұлтан Талдықорған бағыты бойынша жаңа әуе рейсінің ашылғандығы жөнінде және бірінші ұшақтың келіп қонғаны жөнінде естідік. Бұған дейін қала аралық қатынайтын жолаушылардың барлығы тест тапсыру керек, анкета толтыру керек деген сынды мәселелер болды. Ендігі жолаушылар қалай ұшпақ? Бұларда міндеттеле ме осыған? Жаңағы тест туралы өте көптеген жаңағы қоғамда пікірлер болды. Жаңағы олардың бағасы қанша, тест тапсырғанның әркімнің қалтасы көтерілмейді деген сияқты. Телеметрия арқылы өткіземіз, яғни ыстығын көреді, тексереміз адамның. Егер жаңағы коронавирустық инфекцияның бір белгілері жоқ болатын болса, ол адамда ешқандай мәселесі, ол ұшып кете береді. Бірақ әрине ұшақта қауіпсіздік шаралары сақталады, олардың отыруы мысалы қарастырылады. Бүгін мысалы келген ұшақта Нұрсұлтаннан 6 адам ұшып келді, Нұрсұлтанға кері қарай 24 адам ұшып кетті. Енді мынау жаңағы Қайрат мырзаның енді бас санитарымыздың қаулысына сүйеніп ары қарай жұмыс жасаймыз ғой біз енді. Сол қаулыда осы көпшіліктің сауалы болып жатыр. Мұнша қамтылған ба? Сауналар қашан ашылады дейді? Жаңағы ол мәселе бізде қарастырдық, қалай болады деп. Өйткені, бірақ дегенмен қазіргі мұншалардың фаратурасына байланысты қауіп әлі сейілмеген ескере отыра, біз бұл мәселені әзірге алып тастадық. Өйткені моншаға барғанда, жаңа қоғамдық тамақтану орындарында болғанда ешкім бетпердемен отырмайды, ол бесінен белгілі нәрсе. Ол өзі дымқыл жерде маскамен отыру деген ол өкпеге де зиян. Сондықтан біз бұл мәселені кейінге шегердік, яғни осы қолданысқа енген 10-шы қаулы бойынша моншалар әзірге жұмысын бастамайды. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайын. Кеш жарық көрермен. Ассалаумағалейкум. Сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мен Шығыс Қазақстан облысына барайын деп едім грузовой үлкен машинамен. Соған қалай барсам болады екен, қандай құжат керек, справка керек па, соны білейін деп едім. Қай өңірден барайын деп едіңіз? Талдықорған қаласына тұрамын, Шығыс Қазақстанға, Восточный, Семей, Зайсан жаққа барайын деп едім. Не мақсатпен барасыз, соныңызға байланысты? Мен мақсатпен болғанда алдында мал тасымалмен айналыстым, ақша беріп кеткен кісілерге, сол кісілер ана жақта нетіп отыр да ақшаңды қазір бізде мал базарлары жұмыс істемейді, сондықтан ол мәселе кішкене кейінге шегеру керек болды осы сапарыңызды. Енді мынау WhatsApp әлеуметтік желісіне келген хаттарды оқи кетейін. Балабақшалар 11 мамырдан деп еді ғой, қашан ашылады дейді. Балабақшалардың жұмысы. Балабақшаларда мысалы кейбір өңірлерде арнайы жаңағы топтар құрылады деп қарастырылған болатын. Біз бұл мәселеден бас тарттық. Өйткені ол қанша мәдіқан дегенмен ол арнай топ болады. Яғни ол жерде бұрынғыдай сіздің балаңыз өзінің группасына бармайды. Осы арнай группа деген соң кім апарғысы келеді, соны апарады. Ол жерде деген әртүрлі санаттағы адамдардың балалары бір жерде контакты болады деген соң. Сондықтан бұл қауіпті біз бұдан уақытша бас тарта тұрдық. Өйткені дегенмен балалардың бойындағы індет көбінесе
белгісіз өтеді де. Оны мысалы ел білмей де қалады, мысалы ауру жүргенін білмейді қалады. Балаларға құдайға шүкір жеңіл өтеді. Көбінесе практика, қолданыстағы практика бойынша. Біз осы мәселені кішкене кеңге шегірдік. Алмұрат мырза, сізбен біз қазір жабық нысанда бетперде мен маскамен тұрмыз. Ал енді жаңағы сыртта, таза ауада маскамен жүруге төтенше жағдай аяқталғанмен әлі де міндеттеле ме? Сосын қаулыда саябақтарға рұқсат беріп жатқанын білеміз. Саябақтарда жүріп тұру халықтың қалай болмақ? Ол жерде де енді саябақ ашыла салысымен адамдардың көп шоғырлануы әбден мүмкін ғой. Әбден мүмкін, бірақ қоғамдық орындарда үш адамнан артық жиналуға болмайды деген негізі мәселе бар. Сондықтан ол ешқайда кетпейді. Бұл қағидан біз сақтауымыз керекпіз. Яғни саябаққа барғанның өзінде үш адамнан артық жиналуға болмайды. Бұл бөгде адамдарға арналған. Ал бір отбасының адамдар болатын болса, оларға рұқсат беріле береді. Яғни саябаққа баруға. Демек, маскамен жүруге әлі де... Маскамен жүру әлі де міндеттіміз. Өйткені, ертең қазір міне саябақтарды ашық қойдық. Елдің барлығы мына қалада, қала тұрғындары әсіресе, оны серуенде сағынып қалған. Мен 100% сенімдімін, қазір саябақтарда адам саны көбейді. Яғни елдің барлығы кешкі қорым күн жылады, сол жақта серуенде жүреді. Ал қауіп әлі де бар. WhatsApp әлеуметтік желісіне де жазған екен. Әуежай туралы айтып жатырсыздар. Алакөлге ұшақ қашаннан бастап ұшады дейді. Сол жаңа әңгімені бастап кетіп аяқтамадық қой. Мысалы бізде қазір бүгін алғаш ұшақ келді. Ертеңнен бастап Нұрсұлтан Үшарал, Алматы Үшарал, Талдықорған Үшарал бағытындағы әуе жаңағы рейстері басталатын болады, жанданатын болады. Біздің облыстық Жетісу авиакомпаниясының алған LP-410 деген ұшақтары бар, Чехияның, солар әуе қатынасын атқаратын болады. Енді әуе қатынасының жандануына байланысты дәл қазіргі уақытта әуежайда қандай сақтық шаралар жасалып жатыр? Телеметрия деген біз ең келгеннен бастап, мысалы, дезинфекцияны жасап отырамыз әр уақытта. Одан кейін келген адамның барлығын ыстығын өлшейміз. Мысалы, оның қазіргі індеттің бірден бір белгісі ол дене қызуының көтерілуі. Сол арқылы бақылайтын болады. Соның үстіне жаңағыдай күту залындағы адамдар отырып, бірнеше сағаттап ешкім отырылмайды. Уақыт белгілі қашан шақ келетін, дәл уақыт таяған кезде кіргізіледі. Олар жаңағы шахматный порядокпен отырғызылады, неге ұшаққа, содан кейін қатынайды. Ұшақты толық адамдар, мысалы, өзінің техникалық несі бар ма, негіздемесі бар, қанша жолаушы алуға болатын, біз оның жартысына неден азайттық. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық, сосын әуежай жөнінде, ұшақ жөнінде ары қарай жалғастырмақпыз. Қайырлы кеш көрермен. Сіз байланыстасыз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Өкінішке қарай байланыс үзіліп кеткен сияқты. Қадірлі ағайын, студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қосылған. Хат жолдаңыздар, қоңырау күтеміз. Енді ақыр осы әуежайдың айналасынан шалмай қалдық қой. Ресейден келген 102 студентке қатысты. Толыққанды айта кетсеңіз, олар Қапшағай маңындағы демалыс аймағында ма әлі де? Және Талдықорған қаласының тұрғындары бар ма? Ресейден 102 студентіміз келді. Келген сәтте олар кеше Қапшағай демалыс орындарында орналастырылып, бірден коронавирустық инфекцияға қатысты анализдер, тест алынды олардан, нәтижесі келді, барлығы құлаң таза, ешкім бойында дерт табылмады. Алматы облысының әкімдігі қазір, дәл қазір, олардың барлығын елді мекендеріне пропискасы бойынша жеткізуде. Талдықорған қаласынан 44 студент бар. Одан бөлек біз қазір Семейге келетін студенттерді күтіп отырмыз. Олар да сол Семей қаласында 2 күн карантинде болады. Нәтижесінен қарай біздің Шығыс Қазақстан облысымыздағы әріптестеріміз оларды бері қарай бізге әкеледі. Біз шекарадан өзіміз алып кетеміз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Қасым өтіңдер. Уағалейкум ассалам. Мен бір сұрағым бар еді. Мен өзімді Алматыда қалада жұмыс істеймін де. Апорт шығып тұрамын қарасайшық бар өзімді. Мен соны шығайын десем, пропискам Алматыда. Бірақ машинам әйелім атында соны шығамай жатырмын.
қайдан шығу керек деді? Сауалыңызды қайталап жіберіңізші. Мен Қарасайский район бар ғой, Алматыда. Сол жерде тұрамын негізі. А пропискам алғаста микроев. Сол мен машинамен жұмысқа шығайын десем, шыға алмай жатырмын. Алматы қаласында тіркеуде тұрсыз ба? Иә, Алматы қаласында тіркеуде тұрмын бірақ. Жұмысыңыз ашылды ғой ресми түрде Алматы қаласында, иә? Онда сіз былай істейсіз, ешқандай проблема жоқ, бұл жерде сіздің жұмыс берушіңіз қазір Алматы қаласының штабына сіздердің жаңағы қызметкерлердің тізімін береді, ол тізім бізге өтеді, біз оны жаңағы ортақ базаға енгіземіз, сол арқылы қатынайсыз. Сіздің оны мен алдында жасап келді, басым жасап келді, бірақ мен поста жібермей қойды оны айтқан. Айыл машина, айыл матында болғаннан кейін. Жоқ, алдында деген мәселе емес қой. Ол төтенше жағдай мәселесі бүгінгі ғана шешілді, ол бүгін қабылданған мәселе. Алдындағы мәселе емес, мен айта алмаймын ол туралы. Мен сізге бүгін айтып отырмын. Мен басшымен сөйлесем де, соған маған рәсім жазып берсе жібересіздер де. Жоқ, ол штабқа береді тізімнің барлығын. Алматы қаласының штабына береді. Біз соның копиясын бізде аламыз. Сол арқылы біз базаға енгіземіз де, сіз жүресіз. Оны сізге емес, бізге береді сізімді. Көрермені қанағаттанарлық жауап алды деп есептейміз. Ғалмұрат мырза, жаңағы әңгімемізді арманға жалғастыра берсек, дәл осы Ресейден келген 102 студенттің үйлеріне жіберілгеннен кейін олар үй карантиніне алына ма? Әлбетте, жалпы біз айта кету керек, біз осы уақытқа дейін 232 студент тап келдік Ресейден. Сондықтан біз олардың барлығын 2 күндік жаңа карантин өткіздік, жаңа анализдерін алдық, сосын олар үйлеріне барып, алдыңғы легі 10 күндік карантинде өтіп, одан кейін ғане оларды бақылау алынды. Ол карантин уақытында оларға үйден шығуға рұқсат жоқ. Яғни біз қапшаға алып келген кезде айналасы қоршалған ғимаратқа кеп отырып қоямыз, толық азық-түлікпен қамтамасыз етеміз, сонымен бірге анализ шыққанға дейін біз олардың сұраныстарын толығымен қанағаттандырып отырамыз. Сонымен қатар үйлеріне дейін тегін көлік ұйымдастырып жеткізіп береміз. Енді мынау әлеуметтік желіге келген бір сұрақты оқи кетейін. Қазір көпшілікті толғандырып отырған мәселе, қыз ұзатам, келін түсірем дегендерге сәлеметсіздер, ресторандар жұмысын қай уақыттан бастайды, тойымызды қашан жасаймыз дейді. Ресторандар жұмысы мына карантиннің аяғына дейін мейрамханалар, иә, осылай қала береді, яғни жұмыс істемейді олар. Ол өте қауіпті, өйткені мен атын атап түсінбей ақ қояйын, бірақ бір өңірлерде осы құдалық пен тойлардан басталған індеттің таралуы. Сондықтан бұл жаңағы айтқандай жабық жер, оның үстіне ресторанда ешкім маскамен отырмайды, тамақ ішіп, мүмкін емес ол. Сондықтан қауіп бар, біз қауіп бар нәрсені шегеріп тастаймыз кейінге. Жағдай нақты тұрақталған. Бүгінгі көрермендеріміз өте белсенді болып жатыр, қоңырауда толассыз, сондай ақ мына WhatsApp әлеуметтік желісіне де келген хаттарды өте көп, соның бірін тағы да оқи кетейін. Мен ауылда тұрамын, қалаға материал алуға кіріп шыға алам ба, кедергі болмай ма, мен жиһаз жасаймын дейді. Ондай азаматтар қайтеді? Ауылдан қалаға кіру керек, Талдықорған қаласына кіру керек жиһаз материалдарын алуға. Егер оның кәсібі нақты тіркелген болатын болса, кәсіпкер ретінде, онда рұқсаттама алуға мүмкіндік бар. Егер өзін өзі жұмыспен қамтыған адам болатын болса, онда рұқсат жоқ. Жақсы, рахмет. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Сауалыңызды қоя беріңіз. Тыңдап тұрмыз, көрермен, айта беріңіз. Біз мына Ескелді ауданында тұрып жүрміз, сонда Талдықорғанға бара аламыз ба? Қай аудан? Ескелді ауданы. Ескелді ауданы. Не мақсатпен Талдықорғанға бару керексізге? Қалаға кіре аламыз ба, кіре алмаймыз ба? Жоқ, не үшін қалаға келу керексізге? Енді бір өзіміз туыстар бұға барайық дегенбіз ғой, ауызашарға. Ауызашарды ұйымдастыруға болмайды қазір. Ол қазіргі қаулыға қарсы, ауызашар ұйымдастыруға болмайды азаматтар. Үйде қонақ жинап, мысалы, ол қазір мейлінше біз өзімізді оқшаулап, үйде отырғанымыз абзал.
Ауызашар, құдалық, түрлі той жиындардың барлығы карантин талаптарын бұзып, әкімшілік құқық бұзушылыққа дейін. 476-шы бап бойынша әкімшілік құқық бұзып кодексінің ол жауап кешікерде тартылығы мүмкін. Тағы да WhatsApp-қа келген бір қатты оқи кетейін. Балпық би ауылынанмын, Талдықорғанға дәрі-дәрмек алуым керек еді. Қалаға қалай кірсек болады дейді. Балпық би ауылы іргеміздегі. Ескелді оның. Ол жақта дәріханалардың өзі істеп тұр. Егер тек қана сол жерде жоқ дейтін болса, әне ол, мысалы, справка керек, ол дәріханалар жоқ деген. Тек қана сонда кезде ғана кіруге болады. Ол белгілі бір дәрілерге ғана байланысты, көбінесе онкологиялық. Жақсы, Ғалмұрат мырза, енді мынау соңғы күндері демейік, осы соңғы аптада біздің облысымызға қатысты әлеуметтік желіде түрлі дау-дамайлар туындады. Оны өзіңіз жақсы білесіз. Соның бірі еңбекші қазақ ауданында жаңағы Есік қаласына осы індетті жұқтырды деп кеген ауылынан барған Динара Тұрсыноваға қатысты. Ол жерде жаңағы бізде ешкім емдеп жатқан жоқ, бұл жақтың ешқандай жағдай жасап жатқан жоқ бізге деген сынды жаңағы Facebook әлеуметтік желіде жан айқайы болды. Бұл сіздердің тараптарыңыздан қандай да бір қадағалау болды ма? Жалпы біз мынандай мәселеде осы екі айдың ішінде індетпен күресіп жатқан кезде адамның ішінде де аласы бар деп бекер айтпайды. Біз мына Қарасай ауданында тура осындай ситуациямен тап болғанбыз. Яғни тәртіпке бағынбай, берген дәрілерді ішпей, қайта теріс ақпаратты таратып, ел арасында бір дүрбелең салған азаматтар болды Қарасай ауданында. Біз олармен дер кезінде сөйлестік. Негізі қазір медициналық мекемеге ұялы телефонмен кіруге болмайды, бірақ біз төрт қабырғаға телміріп қарап отырмасын деп оларды рұқсат береміз да телефонға. Байланыста болыңыздар, туған туыстарыңыз алаңдайды деген сияқты. Нақты осы мәселеге келетін болсақ, Кеген ауданындағы бұл азаматша негіз Кегенде тұрмайды, және Кегенге карантин басталып кеткен кезде барған. Оның өзі ол кісінің жаңағы біздің талабымызды белден басып өткендігінің белгісі. Ол туралы біз мәселелердің бәрін қарастырдық. 6-сы күні ол кісіні тура жақын туысынан тапқан індетті. Бұл кісі контактный лицо, оның үстіне ауруының белгілері табылды, бар. Бірақ ол кісі айтады, менің ешқандай белгі жоқ менде дейді. Оның үстіне қазір мынандай сөз бар да, спидті емдейтін дәрілермен мен баламды емдегім келмейді дейді. Мәселе спидті емдейтін дәрі дәрмекте емес қой. Менің ол кісіге айтарым, баяғыда аталарымыз тіс ауырған кезде сынап басатын тіске. Біз енді сынап беріп жатқан жоқпыз ғой. Бұл республикада белгілі алгоритмге салынған дәрі-дәрмектер. Осы дәрі-дәрмектердің арқасында, осы алгоритмнің арқасында біз 183 адамның, қазіргі облыс бойынша тіркелген адамдардың 78-ін емдеп шығардық. Қазір құлан таза айығып, үйлерінде туған туысқарымен бізді осылай эфирден көріп отыр. Ал бұл жерде мінез танытып, маған ешкім келген жоқ деп, оның үстіне бас дәрігер көрінген жоқ деп, бас дәрігердің кіруге құқы жоқ. Өйткені ол инфекционист емес. Келген адам инфекционист, дәрігеріне айтты, соны орындау керек. Видео жазбадағы Динара ханымның жаңағы сөзінен байқағанымыз, ешқандай тест әлі менен алынған жоқ, тексеру болған жоқ дейді. Тест алынбаса, тексеру болмаса, біз адамды қараптан қарап, жаңағы инфекциялық ауруханаға алып келетін басымыз екеуі емес деп дәрігерлердің өздері мысалы шырылдап отыр қазір. Болған соң, анықталған соң әкеліп отыр. Кеген, қазір Кеген ауданы. Арнайы тексеріс бұл жерде Кегенде болған ба? Кегенде 20 адамның бойына тіркелген. Олсы 20 адамның ең алғашқы нөлевой пациенттің өзі бойындағы індет бессимптомный өткен. Ол кісі де тәртіп бұзған. Оны кейін айтады жатармыз. Бұл кісі жаңағы карантин басталып, төтінші жағдай басталған кезде басқа өңірге барып келгенде анықтап отырмыз. Және ол туралы ешкімге хабарламай жұмысқа шыққаны да белгілі. Бір адам қаншама адамды мысалы жұқтырып жіберді. Бұл өте қауіпті нәрсе, мұның ойнаудың қажет жоқ. Шын жан ашитын адам баласын бірінші отты емдей бастайды. Жан алып, жан берсіп, не берсе де бұл емдейді деген гарантия болатын болса емдейді. Ал алып қашпай әңгімелерді айтып, мына дәрі ішпеген адамда өзін өзі жарылып кетіп жатыр екен деген сияқты қауесет.
ол шындыққа жанаспайды. Қалмұрат мырза, енді бұл жеке азаматтың өзінің шағымы әлеуметтік желіге айтқаны. Сондай-ақ ол жаңағы парақшаның астында, дәл сол жазбаның астында, бұл емхананың жаңағы тамағының нашар екендігінде, жатын орнының таза емес екенін жөнінде де айтылған. Сіздер тараптарыңыздан қадағалау болды ма? Осы халықтың жанайқайына шағымына құлақ тұрып, қандай да бір әкімшілік өкілі барды ма ол жерге? Ол ауруханаға біз мына Еңбекші Қазақ ауданындағы ауданаралық көпсалалы аурухана. Бұл облыстағы бірден бір үлгілі ауруханалардың бірі. Мына бұрынғы денсаулық сақтау вице-министрі Камалжан Надыров барған кезде біз тура сол аурухананы көрсеттік. Министрліктің жоғары бағасына ие болды. Қандай тамақ берілетіні бізге барлығы нәзірі тұр. Біз әуелі сол тамақтарды өзімізде көрдік, мысалы қалай дайындалып жатқан, не беретінін деген сияқты. Ол мысалы мына адамның кездек мына мен індет жұқтырған жоқпын, мен босатыңдар дегендегі құйтырқы әрекеттерінің бірі деп бағалаймын. Жақсы. Сылтау көп, мысалы анау болмады, мынау болмады, анау келмеді. Менің мысалы жаңағы қатты ойландырған бір бас дәрігер келген жоқ дейді. Мен бас дәрігердің инфекционист екенін білемін, ол кісіні жақсы танимын. Ал берілген дәріні қабылдау шарт. Рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосылайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен сұрақ қояйын деп едім, ана жаңа айтып қалдыңыздар, жеке қожалығы үкіметке тіркелмеген жағдайда оларға қалаға кіруге болмайды. Мысалға менің әдемі тракторым бар, сатып алған, сынып қалды. Шөп пресім сынып қалды, соғам сынып қалды. Мен запчасты қаладан аламын. Қалай кіріп аламын сонда? Сонда жеке қожалықтар тіркелмесе аштан өле беру керек па қалада? Осы дұрыс решение айттыңыздар. Рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Қазір енді дала жұмыстарының басталуына байланысты. Дала жұмыстары басталды, бірақ бұл кісі ешқандай тіркелмеген. Қай жерде жұмыс істейтін, қай аудан екенін айтса, мысалы әрбір мәселені жеке қарастырамыз. Күн бағып отырған трактор сынып қалған, мысалы ол кісіге үлкен проблема. Бізде ет пен сүйектен жаралған адам баласымыз, көмегімізді береміз. Редакторларға хабарласып, нөміріңізді қалдыратын болсаңыз, мен сізге өзім хабарласам, хабар біткеннен кейін. Енді мәселен, дала жұмыстарында жүрген өзінің жекеменшік жаңағы техникасы бар. Өзін өзі жұмыспен қамтып отырған азаматтар, олардың кіріп шығуы қалай болмақ? Мынандай мәселе де, дала жұмысымен айналысатындардың көбісіне мемлекет өте үлкен қолдау көрсетеді. Иә, ешқандай кедергі болмайды деді және. Ешқандай кедергі болмайды. Бұл тіркелмеген азаматтардың мысалы қалай бағып жатқан мен үшін сұрақ та, мысалы біз жаңағы жанармайға көмек көрсетеміз. Жаңағы нелер дән дақылдарды алғанға көмек көрсетеміз үкіметтен. Ресми тіркеліп жұмыс істейтін болса, наоборот оның үлкен жеңілдіктері бар қайта. Ал осылай бірлі екілі техникамен жұмыс істегеннің өзі, мысалы ол да жаңағы тіркеле алады ол кісіге, ешқандай проблема жоқ. Ал именно осы кісіге жарайды, біз қарастырып көмегіміз көрсетіп мәселесінің шешімін тауып береміз. Басқа да бұндай азаматтар кімге барып жүгіну? Негізі бүгін президентіміз өте бір жақсы сөздер айтты. Соның ішінде мына ЕСП төлейтін азамат, ЕСП төлеп мына көмек алған азаматтар нақты көмекке қажет азаматтар деп өзі айтып кетті. Оның ішінде біз оларды қайтадан мына көлеңкеге кетіп қалмауына жол бермеуіміз керек біз деп қадап айтты. Сондықтан біз бір бойынша жұмыс істейтін боламыз. Бізге мысалы ЕСП төлеген азаматтар белгілі, олармен аудандық әкімдіктер жерлі жерлерде жұмыс істейтін болады. Негізі бұның мысалы тіркеліп ресми істегеннің пайдасы өте көп. Бұны мына мәселе көрсетті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Алло, сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Менің қоятын сұрағым, біз ауылды жерде тұрамыз, мына қаланың жанында Алайжиде деген ауылда. Алайжиде. Теледидарыңыздың дауысын басып қойсаңыз өтініш көрермен, сауалыңызды қайталап жіберіңіз. Кеш жарық, біз Алайжиде ауылының тұрғынымыз. Біз кредит алып едік, евразийский банктен. Екі ай болды, қазір келе алмай отырмыз, қалаға кіре алмай отырмыз. И квартира алған болатынбыз қаладан, сол кредит алуға келсе квартира аламыз. Ол квартираға да пропискаға отырып, коммунальныйларды төлеп, оған да кіре алмай отырмыз. Екі айтынды. Бұл мәселенің қалай шешуге болады?
Көрермен, мүмкіндік болса, бізге қайта қоңырау шалыңыз, себебі сіздің дауысыңыз бізге нашар естіліп жатыр. Режиссерларымыз мүмкіндік болса, бұл азаматты қайта қосыңыздар. WhatsApp әлеуметтік желісіне келген бір хат бар екен. Бұндай хаттар бізге өте көп түседі. Сәлеметсіздер ме? Менің балам ауылда қалып қойды. Пропискамыз Алматыда. Енді блокпостардан өткізе алам ба? Балам оқушы дейді. Ешқандай кедергісіз өте береді баласы. Бұл туралы куәлігін береді. Алматының штабына хабарласа, туу туралы куәлігі, балам, жаңағы, көбінесе бұндай жағдайлар не үшін болды? Өйткені көктемгі каникул басталған кезде барлығы алтта ауылға жіберді. Күн көзіне кішкене көрініп, дәрумендер алсын деп. Олардың барлығы, жаңағы, Алматының штабына хабарласа, блокпостан өтетін болса, бізге де штабқа хабарласа, құжаттарын береді. Ешқандай кедергісіз, жаңағы жақын туысқандар алып келетін, оларға алып келіп кіргізіп, балаларымен қауышып жатқан отбасылар көп. Рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, дәл Еңбекші Қазақ ауданындағы жаңағы емханаға қатысты байланысқа қосып көрейік. Кеш жарық көрермен. Алло. Саламатсыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло. Тыңдап тұрмыз көрермен. Ассалам алейкум, мен мына Еңбекші Қазақ ауданы Қырбалтабай селосының больницасы жайында. Медперсонал жетіспейді. Постоянно барса, бірақ врач болады, или лекретте болады. Үлкен больница салынды, а персонал жоқ. Вот соны қалай түсіндіресіздер, біз Исыққа барады бәрі. Ол 40 шақырым жерге. А ауылдағы больница врачтар жоқ. Соны қалай түсіндіріп келесіздер соны. Маман жетіспеушілігі. Маман жетіспеушілігі. Бізде дәрігерлердің жетіспеушілігі ол бар, ашық проблема. Біз ол туралы, мысалы, жылда жаңағы жоғары оқу орындар медициналық, солармен келісімшарт негізінде, мысалы, шақырамыз оларды. Көбінесе ауыл жерлерге тартамыз. Нақты Қырбалтабай туралы менде нақты ақпарат жоқ айтатын, бірақ біз оны тексеріп, міндетті түрде жауап беретін боламыз. Рахмет, бүгін уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, сұрақтарымызға және көрермендеріміздің сауалына жауап бергеніңіз үшін, енді эфир соңында бізді тамашалап отырған көрермендерге карантиндік уақытта айтарыңыз болса, мархабат. Негізі, бүгін карантин, жаңа төтенше жағдай біткенмен, карантиндік режим сақталып қалды. Сондықтан мына қазір енді көктем жасыл көк шықты деген сияқты, қаланың сыртына барып демалудың қажеті жоқ әлде де. Өйткені біз осы демалыстарда байқадық, қаланың сыртынан шығып, жаңағы кәуап қуырып отырған азаматтар бар. Олардың барлығына жауапкершілікке тарттық. Бізге ол да мысалы қайта-қайта ыңғайсыз, мысалы үлкен кісілерге барып қайта-қайта қайталап отырған. Мына қазақта сөз бар ғой, қайта-қайта алтайды жәмелепайым қартайды деп. Сондықтан тәртіпке бағыну керек. Біз не құрылым өзіміз ішкі тәртібімізбен осы індетке қарсы күрестің бірақ жолы осы біз берген алгоритм бойынша үйден шықпай мүмкіндігінше оқшалауда болсақ, сол құрылым бізде індет тезірек жойылып кетеді. Біз қатаң шара қолдадық, соның арқасында біз көрсеткішті 18%-дан 3%-ға дейін түсірдік. Біз бұл көрсеткішке оңайлықпен жеткен жоқпыз, қаншама тер төгілді, сондықтан бұл қызыл еңбек және халықтың қауіпсіздігі. Біздің уайымдайтынымыз да бар, жұмысымызды атқарып жатқан себебіміз де осы елдің амандығы. Өйткені ел бізге аманат. Сондықтан мүмкіндігінше үйден шықпаңыздар, үлкен кісілерге абайлаңыздар. Егер қандай да бір белгілер болатын болса, мысалы жөтеле бастасаңыздар, онда 103 нөміріне хабарласып дәрігерлер күтіңіздер. Міндетті түрде көмек көрсетіңіздер. Рахмет, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Ендеше сіздердің де істеріңізге берекесін берсін. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Мен осы жерде сіздермен қоштасамын. Дәл қазіргі уақытта WhatsApp әлеуметтік желісіне 245 SMS хат келген екен. Біз бәріңізге міндетті түрде эфир соңынан кейін жауап беретін боламыз. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Үйде болыңыздар.